Мемлекет башсының жолдаған мәлімдемесі талдау жасаған кезгелген толға қысылтаян шақта үкіметтің өз азаматтарына жасаған қолдауын жете түсінер анық. Бүгінгі күні 4 миллион 250 мың азаматқа қаржылай көмек көрсетілді. 570 мыңнан астам адамға азық-түлік таратылды. Жалпы 1,1 миллионнан астам адамды азық-түлікпен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Елбасының бастамасымен құрылған Біргеміз қорынан қаржы бөлінді. Нұр Отан партиясы белсенді жұмыс атқаруда. Президент айтқан Біргеміз қоғамдық қоры көмек берудің екінші траншын іске қосты. Сондай қолдауға ие болған жанның бірі Зинаида Чилаева. Жалғызбасы Киевана 40 жыл бұрын апатқа ұшыраған. Мүгедек жанның бойында қант диабеті, өкпе демікпес тәрізді сырқаттары тағы бар. Денсаулығына байланысты жұмыс істемегендіктен ең төменгі зейнетақыны алатын әжей қоғамдық қордың 50 мың теңгесі әжептәуір қолдау болғанын айтып, ризашылығын білдіруде. Я очень благодарна. Бұл ақшаны бөлген қайырымды жандарға мыңда бір алғыс айтамын. Мен үшін үлкен қолдау. Басымды иіп ризашылығымды айтамын. Денсаулық, бақыт тілеймін. Екінші кезең бойынша 50 мың теңге облыс көлемінде мүгедек жандарға, аз қамтылған отбасыларға, тұл жетімдер және ең төменгі зейнетақы алатын зейнеткерлерге таратылды. На сегодняшний день завершена работа по второму этапу. Бүгінде Көкшетау қаласы әкімдігі бекіткен тізім бойынша 5 мыңнан астам азаматқа 50 мың теңге көлемінде көмек көрсетілді. Алғашқы кезең бойынша 3 мыңдай азаматты қамтыған болатынбыз. Бұл көмекке төтенше жағдай кезінде шынымен ауыр жағдайда қалған азаматтар қамтылды. Осылайша ел басына күн туғанда елім деген мейірімді жандардың қолдауы тиісті азаматтарға уақытылы жеткізілді. Ердәулет Басқызы, Дархан Сағын, Шамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.